Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бүгінгі біздің мейманымыз сонау қарт құрлықтан келген әйгілі ағылшын мүсіншісі Задок Бен Давид. Ұлттық музейде өнер иесінің жеке көрмесі ашылмақ. Европа мүсіншісі қазақ көрермендеріне қандай туындыларды ұсынбақ? Қазақстан мүсін өнері туралы не түйгені бар? Осы және өзге де сұрақтарға алдағы 20 минутта жауап іздеп көрмекпіз. Задок Бен Давид мырза алдымызда. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Біз енді бағдарлама алдында түсірілген сіздің өміріңіз жайында, сіздің шығармашылығыңыз жайында түсірілген бейне таспамыз бар. Сюжетіміз сол сюжетті көріп алып, содан кейін хабарымызға жалғастырсақ. Астана қаласындағы ұлттық музейде белгілі британдық мүсінші Садок Бен Давидтің көрмесі ашылды. Қазіргі заманғы өнер әлемінде бұл шебердің есімі айтарлықтай белгілі. Сондықтан Орталық Азия аймағында бұрын-соңды болмаған шараны тамашалауға ресми тұлғалармен қатар қала тұрғындары да көптеп келді. Көрме атауының түнмен байланысы кездейсоқ емес. Болат пен алюминийден жасалған әртүрлі мүсіндердің көпшілігі қара түске малынған. Бұл экологиялық көрме. Мен табиғат пен адамзаттың арасындағы байланысты бейнелеуге тырыстым. Бірақ бұл қоршаған ортаны қара түспен көрсету деген сөз емес. Барлығы қара түсті кімнің қалай қабылдайтынына байланысты. Көрме 3 бөлімнен тұрады. Оны ойлап табу мен көрерменге ұсынудың арасында 3 жылдық ұшан теңіз еңбек жатыр. Алғашқы бөлік қара гүлдер деп аталады. Адам бойымен бірдей 22 гүл алюминий қиындыларынан қиыннан қиыстыра отырып жасалған. Екінші бөлімде ерекше 2000-ға жуық көбелектер мен жәндіктер әртүрлі түске боялған. Барлығы бірігіп арнайы дайындалған қараңғы бөлмеде керемет көрініс құрайды. Ал қара жазық деп аталатын үшінші бөлім 20 мың өсімдіктен тұрады. Олардың барлығы болат металдан жасалған. Бейнелі өнеріне креатив деген сөз енгелі осы секілді жаңағындай бағыттағы жұмыстар көбейіп келе жатыр. Ол өзі 20-шы ғасырдың аяғында енген осындай бір бағыт. Әлемдік деңгейдегі мүсіншінің көрмесі 5 желтоқсанға дейін жалғасады. Керемет өнер туындыларын тамашалау елорда тұрғындары мен қонақтары үшін тегін. Сіз енді батыстың мүсін өнерінің адамысыз. Бұрынғы посткеңестік және қазақстандық мүсіншілік суретшілік өнерден хабарыңыз бар ма? Осы екі стиль мен екі мектептің арасында қандай айырмашылық бар деп ойлайсыз өзіңіз? Әрине айырмашылықтар бар, өте үлкен айырмашылық бар. Бірнеше жыл бұрын Киевте, одан кейін Мәскеудегі Биеннальда болғанда, ол жерде ол посткеңестік өнермен танысқан. Енді Қазақстан туралы айтсақ, Алматыда былтыр бірінші рет келгенде сол жерде ол Қазақстанның өнермен танысты. Ал Астана жөнінде ол осы алдыңғы аптада келгенде бірінші рет осы Қазақстанның өнершілерінің жұмыстарын көрді. Батыс өнерімен салыстырғанда енді ол бірақ өзгертілуде бүгінгі күнмен салыстырғанда. Соны өзі көріп отыр. Енді болашақта осы батыс өнерімен кейбір ұқсастығы болатындай бір ортақ тілде танылатын өнер болады деп сенуде. Менің ойымша Қазақстандағы өнер өнерге саясаттың әрекеті тікелей бар. Батыста ондай бізде жоқ. Әсіресе маған ұнаған жұмыстардың бірі ұлттық мұражайдың қасында тұрған фонтанның жұмысы өте жоғары, өте әдемі деп көріп отыр. Осы Қазақстанда көрген осы өткен заманға, тарихқа деген сыйластық, сосын мәдени мұраға деген үлкен сыйластықты және өзі еліміздің өнеріне деген сыйластықты ол өте ұқсас Қытайдың бірнеше қаласында көрді. Жаңа қалыптасқан елдерде тарихи оқиғалар мен тарихи тұлғалар жайында ескерткіштер орнатылып жатады. Ал Европа мүсіншілерінің, оның ішінде сіздің қазіргі тақырыбыңыз қандай? I think my subject matter of the work тақырыбымды қысқаша айтқанда екі сөзбен атауға болады. Табиғат пен адам. Табиғатты шектеусіз зерттеуге болады, мысалы, ал адам, енді біз ол адамда психологиялық тұрғыдан қарағанда өте жаңа ашылық пен ашулар өте көп, фотодан қарағанда өте көп жаңа заттарды ашуға болады. Өзіңіз мына
2008 жылы на Пекин олимпиадасына қатысып, сол олимпиадаға үлкен бір мүсініңізді қойдыңыз. Сол мүсіндеріңізді жалпы Қытай халқы қалай қабылдады? It's interesting. My first artwork that I made in China was in 2004. Менің алғашқы жұмыстарым 2004 жылы Қытайда көрме өткізілді. Ол мысалы ол жерде бір үлкен адамның мүсіні болды. Ол адам өте көп кішкентай адамның фигураларынан құрастырылды. Осы фигураны олар өте қызық деп таныды Қытайда, және саяси тұрғыдан өте қызық деп олады. Сосын одан кейін 2007 жылы тағы да бір үлкен көрме өткізілді. Ол көрмеде тағы да осындай ұқсас бірнеше мүсіндер болды. Осыдан кейін олар өте қызық деп атағаннан кейін, олар келесі жылғы Пекинде өткізілген ойындарға қатыстырды. Өте жұмыстары өте жоғары бағаланды. Received my work surprisingly very well, and people were queuing to see the show, and I think that's what brought. Тарихи маңыздылығының жойылуына байланысты, немесе саяси жағдайларға байланысты кейбір ескерткіштер алынып жатады кейбір жерлерде. Сіздің бұған көзқарасыңыз қандай? Well, I believe that in a freedom of art. Мүсіндердің авторларына байланысты өзгерілуі керек. Мына кейбір мүсіндер өзгертілсе, ол адамдардың қабылдауына байланысты. Егер олар оны бұрыс қабылдамаса, онда ол алынуы мүмкін, алып тастауы мүмкін. Ал егер оны қабылдаса, жұрт ол мәңгі тұрып қалу керек. Және негізі саяси жағдайдан қарағанда, саяси жағдай әрқашанда өзгеріліп тұрады. Ал өнер деген ол мәңгі зат, сондықтан оның екеуі екі түрлі зат, бұл екі жолдары енді түрлі, сондықтан оның арасында әріптестерінің тек қана екі үшеуі ғана саясат тұрғыдан қарағанда саясат пен тығыз жұмыс істейді. Қалғандары бәрі тек қана өнермен айналысады. And the artwork should stay for much, much longer than 4 years or until the next election. Енді өзіңіз Йеменде тудыңыз, Израильда өстіңіз, бүгінде енді Ұлыбритания дейміз, енді Лондонда жұмыс істеп жатырсыз. Жалпы өзіңізді қай мектептің мүсіншісімін деп санайсыз? Well, I suppose that I have both, or I would say more than both. Бүгінде менің үш ұлтым бар деуге болады. Мен Йеменде туғанда бір жасқа толмай, бүкіл отбасымен біз көшіп кеттік. Ал Израильде мен студент кезімде дейін болып, студент кезімде Ұлыбританияға көшіп кеттім. Ұлыбритания мені өте жақсы қабылдады. Менің жұмыстарым, шығармашылығым өте осы Ұлыбританиядан көп әсер алды деуге болады. Осы мүсінші болуыңызға не себеп болды? Мүсіншіні қалай таңладыңыз? Жас кезіңізден өзіңіз осы мүсін өнеріне барғыңыз келді ма? Жоқ әлде болмаса, жүре өмірден мүсінші болып шықтыңыз ба? It's a very good question. Менің әкем зергер, бірақ ол мені ешқашан зергерлікке мәжбүрлемеді. Мен мысалы, мен үшін әрқашан қуанатын болды. Мен осындай мүсінші, суретші болғаныма да ол қуанышты болды. 22-23 жасқа дейін мен осы ешқандай зергерлік бұйымдарды ұстап көргенде жоқпын. Алайда осы өткені мен болғым келсе де, ол өте жауапты жұмыс. Сондықтан ал мына суретші десек, ол кішкене еркіндігі бар, осындай кішкене көңіліне қарап жасауға болады. Ал зергерлік, ол өте нақтылық керек. Бірақ менің ағам және әпкем, менің әкеммен бірге зергерлік бұйымдарын жасап, бірге жұмыс істейді. Менің әкем Йеменде де, Израильде де танымал зергер болды. Бүкіл отбасымен үш әпкем, бір жалғыз ағам бар. Бәріміз бірге кішкентайымыздан жақсы сурет салдық.
Бірак мен осы баладың арасынан мен ғана оны арғарай жалғастырып, оқуын бітіріп, жұмыс деп кеттім. Сол жағынан ал қалғандары әкесінің қасында көмектесіп жүр. Бірақ дегенмен кейбір жұмыстарында осы әкесінің әсері болуы керек. Кейбір мысалы нақтылығы немесе өте ұзақ бойы жасалатын жұмыстар осы әкесінен келген. Сондықтан сіздің жұмысыңыздың негізгі бағыты қандай? Менің жұмыстарымды реалистік тұрғыдан қарағанда да олар өте реалистік деп саналады. Өйткені ол адамның психологиясын жақсы зерттеген кезінде ол мына жұмыстармен кейде адамдарға өте жақсы әсер берген осы жұмыстары психологиялық тұрғыдан қарағанда. Мен жұмыстарымды үш түрлі жолмен жасаймын. Ол мен қазіргі жасаған 2-3 инсталляциям бар. Инсталляция арқылы адамдарға өз ойымды білдіргім келді. Сонымен бірге мүсіндер, сонымен бірге суреттер. Осы жұмыстарым арқылы мен өз ойымды, өз пікірімді көрермендерге білдіргім келіп отыр. Біз қуаныштымыз әрине. Жалпы енді Қазақстанға келгеннен кейін Қазақстанның қандай мүсіншілерін танисыз? No, I didn't know much about Kazakhstan sculptures, and I didn't know Қазіргі much also about айтсақ, ол жөнінде мен бұрын жақсы білген жоқпын. Украинада да болғанда, Қытайда да болғанда, оған дейін ондай ол туралы ақпараты болған жоқ. Бірақ қазіргі уақытта осы Астанадағы кейбір жұмыстар, осы Қазақстанның мүсіншілердің жұмыстары оны таңғалдырады. Таңғалдырғанда өте жақсы жағынан таңғалдырады. Өйткені ол үшін өте кейбір мүсіндер жаңа түрде ашылып тұр. Мен Орталық Азияда Қазақстаннан бастап осы көрмені жүргізе бастадым. Қазақстан менің бірінші елім. Орта Азиядағы мен енді келесі елдер Өзбекстан, Әзербайджан елдеріне барып көрмелерді ұйымдастыруды жоспарлап отырмын. Ал жеке адамдарға келсек, олар өте мен үшін ақ көңіл, жүздері өте жылы болып көрініп отыр, және әр қашан осы күн сайын бір жаңа заттарды өзің үшін ашып отырғаны өте қызық деп санаймын. Қазақстанның мүсіншілерімен бірігіп жұмыс істеуге қалай қарайсыз? Бірге бір жақсы бір дүниені осы біздің елордамыз Астананың бір ортасына, бір жерге сіздің бір жұмысыңыз тұрса, бізге де оған бір қуаныш болар еді. Оған өзіңіздің ойыңыз қалай? Of course, there's always possibility like this, and I hope that I will have an opportunity to do something like that. Әрине, ондай мүмкіндік болса, мен қуанышты боламын. Егер екі жақта дұрыстап кездесіп, оны талқыласа, өте жақсы болатын еді. Егер, мысалы, ондай жұмыс өте қызық болады. Мысалы, оның ішінде шығыс жағынанда, батыс жағынанда мәдениеті көрінетін болады. Мысалы, осы жерге келгенде осы жердегі жұмыстар өте қызық, өткені әр елдің әсері бар осы жұмыстарда. And the Eastern experience that I had coming from Middle East, and here I see a blend from South, from West, from East, and this is fascinating. Қазақ елінің орталық мұражайына кірген шығарсыз. Сол мұражайдан қандай мағлұмат алдыңыз біздің еліміз жайында? I must admit I did not know much. All the information I had. Осы ел туралы жеткілікті білмегендіктен, қазіргі уақытта мен үшін ақпарат өте көп болып отыр. Ол, мысалы, осы елдің тарихы болсын, посткеңестік кезеңі болсын. Әртүрлі өнер жағынан да, саяси жағынан да ақпарат өте көп. Және қысқаша айтқанда, ол бүгін оны тек қана қабылдау керек мен үшін. Және болашақта кім болады, мен әлі келе алам ба осы жерге. Бірақ қазіргі уақытта мен осы ақпаратты тек қана қабылдауым керек. Және танып, арғарай зерттеуім керек, деп санаймын.
Ал енді біздің қазақ көрермендеріне қандай туындыларыңызды әкеліп отырсыз? Немен қуантып отырсыз? What I'm showing in Astana is three installation. Two of them already. Астанада көрсететін жұмыстарым үш инсталляциядан тұрады. Оның біреуі бүкіл дүниені аралаған, өте танымал деп саналады. Екінші инсталляция психологиялық тақырыбы бар инсталляция. Оны адам кіргенде залға тек қана бәрі қара түсті болады, қара мысалы гүлдер, қара қабырға. Ол айтатыны, мысалы, адамның көңіл күйі әрқашанда өзгеріп тұрады. Мысалы, көңіл күйі төмен болғанда, оның да әрқашанда басқа жағы бар. Ол ертең, мысалы, оянғанда көңілі өте жақсы түзеліп тұрады. Сондықтан әрқашанда әр заттың да екі жағы бар деген келеді. Өте қара мен ақ дегендей. Және үшінші инсталляция, ол да өте қызық деп олаймын. Өте үлкен шеңбердің ішінде өте көп көбелектердің бейнесі болады. Оны жасағаным, яғни адамдардың өте әрқашанда әдемі заттарға қызығушылығы әрқашанда мол. Және осы бірақ кейде оны бағаламаймыз. Соны әрқашанда біз оны ойдан тастамауымыз керек. That is repelling us, is pushing us away, but when we go the other side, we realize that it can be also beautiful. Өнер тұрғысынан болсын, тарихи тұрғыдан болсын, ең құнды мүсін деп, қандай мүсінді айтқан болар едіңіз өзіңіз? I think the more important artwork is the artwork that is келесі жұмыс әрқашанда маңызды болып саналады. Және ол осы өткен көрмеден келесі болашақ көрмеге деген кілт ретінде қабылданады. Және осы тағы да айтатын кезім мүсіндер Blackfield атты көрмеде өте осы 2 метрдей биіктігі бар гүлдер мүсіні бар. Олар да өте тек қана ол гүл туралы емес. Ол психология тұрғыдан қарағанда адамдар өте жақсы әсер алады. Яғни өте ойланып, мысалы адамдардың көңіл күйлері жақсы көңілге айналады деуге болады. Және әсіресе алдында кейбір психологтарда келген еді көрмеге. Оларда осындай адамдарға осы көрмеңіз өте жақсы әсерін береді деп айтып кеткен. Және сол мен үшін өте ол маңызды. A lot of reason to think about your own personal situation. Қазақстан көрермендеріне тілегіңіз болса, соны тыңдайық, одан кейін хабарымызды аяқтасақ. I think the most important things for me. Дайындалып жатқан көрмеме ашылу күні адамдар өте көп келеді деген сенудемін. Мен осы ұлттық мұражайда бүгінде мен көрмені ұйымдастырып жатқан шетелден келген халықаралық осы мүсінші суретші екеніне өте қуаныштымын. Осы басқа елден келіп көрмені ұйымдастырып жатқан мүсіншінің бірінші болғаныма қуаныштымын. Және болашақта осы көрмеден келген қонақтар адамдар өте жақсы әсер алады деп күтудемін. Зодак пен Давид Мырза, бізге келіп, студиямызға келіп, осындай ағынан жарылып, өзіңіздің ойыңызды халықпен бөліскеніңізге мыңдап рахметімізді айтамыз. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта әйгілі ағылшын мүсіншісі Зодак пен Давид болды. Естеріңізге сала кетейін, бағдарламамызды bmtv.kz сайтында көре аласыздар. Келесі бағдарламада жүздескенше, сау-сәлемет болыңыздар.